Ал, бисмиллахир-рахманир-рахим. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настаинуху ва настагфиру. Аллах Таала мақтаулар болсын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям салауаттар болсын. Дәрісімізді бастаймыз. Бүгінгі бірінші дәрісіміз ол Әл-хуббу фи бейти наби саллаллаху алейхи ва саллям. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның үйіндегі махаббат. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әрқашанда өзінің отбасына, яғни әйелдеріне өте көркем түрде қарым-қатынас жасаған. Әрбір детальдарына дейін қараған. Оны біз хадистен байқасақ болады. Сол бірнеше хадисті бүгін оқимыз иншалла. Бірінші хадис мынандай мағынада келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әрқашанда өзінің әйелдеріне қолменен тамақ берген, тамақтандырған. Қолменен. Және де екі шариф қолдарымен сусындандырған. Шарапатты қолдарымен сусындандырған. Бұған біз еркектердің өздері, ойбай, бұны біз қалай жасаймыз? Бұл қиын ғой, біздің нәпсімізге ауыр тиеді ғой дейді. Бірақ пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллямның, исламның сардары, бүткіл үмметтің қолбасшысы деп айтсақ болады. Соның өзі солай жасаған, және де бұл сүннет амал. Саад ибн Аби Уақас радиаллаху анхудан жеткен хадисте бір кезде ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға зиярат қылып келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол кезде ауырып жатады. Сонда оған мынандай сөздер айтады. Иннака лан тунфиқа нафақатан илля уджирта алейха. Сен қандай нафақа жаратсаң өзің отбасыңа, яғни қандай ақша жаратсаң отбасыңа, сен сол үшін сауап аласың дейді. Хатта луқмата тарфауха иля фи имратик. Және де сенің әйеліңнің аузыңа бір тамақты салып бергеннің өзіне де сен сауап аласың дейді. Бұл хадисті өзім айтып отырмын негізінде. Сол үшін бұл кішкентай ғана кусоктар не істейді? Махаббат алып келеді. Отбасының екі ерлі-зайыптылардың арасында махаббат алып келеді. Және де ең біріншіден бұл сүннет, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннет. Екіншісі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әрқашанда су ішкен кезде әйелінің кесесіне, өзінің әйелінің кесесінің әйелі ішкен жерден ернін тигізіп шетінен дейді. Бұл да сүннет. Оны Айша анамыз жеткізеді. Айтады, мен бір кезде хайыз кезінде дейді, етеккір кезінде бір кеседен су іштім, сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бердім дейді. Енді бұл жақта Айша анамыз не үшін айтып жатыр? Етеккір кезінде деп. Өйткені сондай бір адамдар бар, әйелінің етеккір кезі келген кезде өте жаман қарым-қатынас жасайды. Сол үшін Айша анамыз айтады, етеккір кезінде де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям маған сондай жақсы нәрселер жасаған деген. Әйел кісілер етеккір кезінде тек қана жаңағыдай жақындасуға болмайды, және де оларға намаз оқуға болмайды, болды. Ал былай олар тамақ істесе де болады, олар жаңағы сіздің жаныңызда жүріп басқа да тірліктер істей берсе болады. Сонда мен бір кесемен су іштім дейді. Сөйтіп кесесін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол кезде өзінің ернін Айша анамыздың ішкен жеріне тигізіп сол жерден ішеді. Сөйтіп Айша анамыз айтады, мен бір сүйек мұждым дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бердім. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мен тістеген жерден сол жерден тістеп сүйекті мұжып жеді дейді. Көрдіңіз бе? Қандай нәрселер. Бұл хадисті муслимнен кездестіреміз бұл хадисті. Және де сондай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өзінің бір Айша анамызға жасаған бір нелері бар жаңағы. Айша анамыздың өзі айтады, мен етеккір кезінде отырушы едім, ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям менің құшағыма дейді, худжр дейді. Худжр дегеніміз, немесе хажр дейді, худжр дейді. Худжр дегеніміз мына жерді айтады. Құшақтың мына жерін айтады, отырған кезде. Осы жерге басын қойып Құран оқитын еді дейді. Ал мен болсам оның шашын тарап отырушы едім дейді. Көрдіңіз бе? Бұл хадистер Ибн Маджа, Сахих Бухариде келеді бұл хадистер. Осы хадистерге амал жасасақ, негізі иншалла жасаймыз, сөйтіп сауап аламыз. Келесіде әйелдерге де иншалла келеді ғой. Әйелдерде не істеу керек. Енді бұл біздерге, еркектерге арналған. Ары қарай жалғастырайық. Қанша уақыт болды? 4 минут па? Тағы да сүннеттер. Юқаббилу заужатаху ва хуа соймун. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзі ораза болса да әйелдерін сүйген екен.
Айша радиаллаху анхадан жетеді хадис. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзі ораза болса да, және де мен ораза болсам да, мені келіп сүйетін еді дейді. Бұл хадис Абу Даудта келеді. Умму Сәлима радиаллаху анхадан жеткен хадисте айтады. Расымен де менің күйеуім дейді. Күйеуім дегеніміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтып жатыр, Умму Сәлима. Менің күйеуім мен ораза кезінде, және де ол ораза кезінде мені кеп сүйетін еді деп. Мені кеп сүйетін еді дейді. Көрдіңіз ба? Енді тағы да бір сүннет. Бұның барлығы еркектерге айтылып жатқан нәрсе. Бұл хадистердің бәрі. Алла қаласа, алдағы хадистерде, алдағы дәрістерде біз әйелдерге де айтамыз иншалла. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам күн демей, түн демей, бос уақыттарында отбасының қызметінде де болған. Бұл жайында Айша радиаллаху анха айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйінде не істеуші еді деген кезде, ол өзінің үйінің жұмыстарын жасаушы еді дейді. Жұмыстарын жасау. Ал намаздың уақыты келген кезде мешітке барып намаз оқып қайттан келетін еді үйге дейді. Айша анамыз айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйінде қандай жұмыстар жасаушы еді деген кезде, ол айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мына киімдерді жамап, аяқ киімдерді тігетін еді дейді. Сондай амалдар жасаған екен. Бұл Бидая ва Нихая деген кітапта келеді, бұл хадис. Және де тағы да бір хадисті айтып кетейік. Ястахибуха фис сафари. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әрқашанда сапарда, әрқашанда емес енді, сапарға шыққан кездерінде өзінің әйелдерінде бірге алып кететін еді. Енді әрқашан емес. Өйткені хадисте әрқашан деп айтылмайды. Кәна Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам арада сафаран ахара байна нисаихи. Хадис бүйтіп келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сапарға шығатын кезінде, енді әйелдер көп болған ғой. Сол әйелдеріне не тастайтын еді? Жеребе тастайтын еді дейді. Фаайятухунна хараджа сахмуха хараджа биха мааху. Қай әйелінің жеребесі шықса, сонымен бірге сапарға шығатын еді дейді. Ва кана яқсиму ли кулли имратин минхунна яумуха ва лейлатаха. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің әйелдеріне не жасаушы еді? Түндерін және күндерін бөлуші еді. Яғни 2 әйелі, 3 әйелі болатын, 4 әйелі болатын еркектер осы хадиске амал жасап, түндерін бөлу керек. Күндерін де, түндерін де бөлу керек. Бұл әділеттілікке алып келетін нәрсе. Бұл хадис Бухариде келеді. Енді хадис келгеннен кейін барлығын айтуымыз керек. Бір жақты ғана болмай, барлық жақты қамтуымыз керек. Тағы да бір хадис. Яхтамилу мин әжли саадатиха. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің отбасының, қалай айтсақ болады, атмосферасын жасайтын еді. Бақытты атмосферасын жасайтын еді. Айша анамыздан жеткен хадисте бір кезде Абу Бакр радиаллаху анху Айша анамыздың үйіне кіріп қалады. Айша анамыздың үйінде өзі болады, және де тағы да бір 2 қыз болады. Барлығы ойнап жатқан. Бұл күн негізі бір сондай мейрам күні болады да. Айяму минан дейді. Айяму мина. Бір мина күні дейді жаңағындай. Сондай ойын күні болады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көз жұмбақ дей ма? Сондай ойын ойнаған екен. Айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің бетін матаменен жауып алып, жаңағындай нелерді ұстаушы еді дейді жаңағы қыздарды. Ойнапшы, кішкентай қыздарды. Ұстап жаңағындай ойнаушы еді. Сонда Абу Бакр радиаллаху анху үйіне кіріп қалған кезде, Абу Бакр радиаллаху анху ұстап алды дейді. Бетін ашып қалса, ей Абу Бакр, сен ба не деп таң қалды дейді. Бүгін сондай мейрам күн, сол үшін біз ойнап жатырық деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жаңағы өзінің сондай үйіндегі жасап жатқан атмосферасын білдірткен екен. Бұл хадиске қарасақ. Бұл хадис Бухариде келеді. Сонда Айша анамыз не дейді? Мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды көрдім дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол кезде сол мейрам күні далаға шығып, жаңағындай сондай бір хабаш дейді, қара нәсілді жігіттер сондай мейрам күні жаңағындай найза атып ойнап жатқан еді дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам
есікті ашып былай қараған кезде мен басымды сұғып былай қараушы едім дейді. Сонда Омар радиаллаху анху ұрсып берген екен да. Әйелдерге қарамаңдар бұл жігіттерге. Бұлар жаңағындай енді жігіттер сол кезде мынау үсті жалаңаш киімде сондай ойнаушы еді дейді. Жалпы айтқан кезде пайғамбарымыз салсам әрқашанда үйінде сондай бір атмосфера жасайтын еді. Яғни қуандыратын атмосфералар жасаушы еді. Болды, бүгінгі дәрісіміз бітті. Уахиру дауана анилхамдулиллахи роббил аламин.